Мемлекеттік үдемелі индустриалды инновациялық даму бағдарламасы жаңа нысандарды көбейтіп қана қоймай, бұрыннан жұмыс істеп тұрған өндіріс орындарын кеңейтуге де ықпал етіп отыр. Талдықорғандағы жауапкершілігі шектеулі серіктестіктерінің бірі осы бағдарламамен ауқымды несие алып, жаңа технологияларды өндіріске ендірген. Қазір кәсіпорын өнімдері кеден одағы елдерімен алыс жақын шет мемлекеттерге шығарыла бастапты. Тілшіміз Тілеуғабыл Мыңжасардың репортажы. Байырғы зауыт болғанның қазір мұнда технология мүлдем жаңа. Мемлекеттік қолдаудың арқасында шетелдік жабдықтар алынып, заманауи жүйелер қойылған. Нәтижесінде өнім шығару кеңістік кезеңдегіден 10 есеге дейін артты. Кәсіпорын индустрияландыру картасына кіреді және өнімдерін кеден одағы елдеріне экспорттайтын кәсіпорындар қатарынан лайықты орын алып отыр. Экспорт көлемі 1,7 есеге көбейді. Бұл зауыттың ішкі дамуына, жалақының уақытылы берілуіне, жұмысшылардың әлеуметтік тұрмысына, ыстық жағдайларын жақсартуға едәуір септігін тигізуде. Заказдар көп келіп жатыр бізге. Біз соларды уақытында жіберіп, тағы да көп заказ алсақ па деген ой бар бізге. Пайдасы өте көп бізге. Заводқа да, жұмысшыларға да, жалақыға да бәріне жақсы. Биыл кәсіпорын мемлекеттік 2 грантқа ие болды. 244 миллион теңге болатын бұл қаржылай көмек зауытқа жаңа инновациялық технологиялар әкелу мүмкіндігін молайтып отыр. Приобретение технологий позволит нам. Жаңа технологияның көмегі өте көп. Өнім сапасын жақсарттық. Біз жаңа үлгідегі қуатты аккумуляторлар шығара бастадық. Мамандарымыз да шыңдала түсті. Бүгінде зауытта Германия консалтингі жұмыс істеуде, ол өнім сапасын бұрынғыдан жақсартуға ықпал етеді. Зауыт өнімдері Ресей, Беларусь нарығынан лайықты орын алса, келешекте Иран мемлекеті мен Араб әмірліктеріне шығарылмақ. Кейінгі 5 жылда біз мемлекеттен 1,5 миллиард теңгеге жуық қаржылай көмек алдық. Мұның барлығы өндірісті нығайтуға жұмсалды. Егер бұрын 500 адам еңбек етсе, қазір 985 адам жұмыс істейді. Өнімдеріміз де мемлекетке төлейтін салығымыз да екі есе көбейді. Кәсіпорын мамандары Еуразиялық экономикалық одақтың тиімді жақтарын қазірден ақ пайымдап отыр. Олардың пікірінше қажет болған жағдайда шетелдерден білікті сарапшылар мен өндірістік кеңесшілерді шақыртып тұруға жол ашылады. Логистика жағынан да ұтымды тұстары көп. Зауыт ұжымы қазір жылдық өнім көлемін 1,5 миллион аккумуляторға жеткізді. 2016 жылы оны 3 миллион данаға жеткізу межеленуде. Тілеуғабыл Мыңжасар, Қуаныш Түргенбаев, Олжас Байбосынов, Алматы облысынан.